Орыстың дроны енді Румынияға жетті. НАТО қандай шара қолданбақ? Жалпы Ресей Украина арасындағы соғыстың шекарасы кеңеюі мүмкін бе? Және осы Румын Польша аспанындағы дронға қатысты Путин не дейді, Зеленский не дейді, Трамп не дейді? Бүгін бәрін рет-ретімен талқылаймыз. Сәлем достар, менің есімім Аида Қыдырбай. Украина 8 жылға созылған іс-сапар кітабының авторымын. Ресей Украина соғысына тікелей менің тағдырыма әсер еткен жөні бар. Сондықтан бұл соғысты талқылауға менің журналистік құқығым бар деп есептеймін. Оның үстінде Европадан, Испаниядан босқын статусын алған қазақ тілді тілшінің бірімін. Сондықтан да өзімнің YouTube арнамда өзімнің жеке көзқарасым бойынша, өзімнің тәжірибемді жинақтаған жолдарым бойынша, жолым бойынша қазақ тілді ақпаратты дамытуға күш салып жүрмін. Сондықтан да менің арнамды алға жылжытуға сіздер де бір кісідей атсалыса аласыздар. Ол үшін арнама жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар. Әсіресе көріп отырып жазылған комментарий менің арнамды алға жылжытуға мүмкіндік береді. Сонымен жаңалықты енді рет-ретімен тоқталайық. Бір апта бұрын орыстың 23 дроны Польша аспанында болды. Сол үшін поляктар 3 бірдей әуежайын тоқтатып, осындай абыр-сабыр күйге жеткен еді. Бірақ НАТО, оның ішінде Трамп, осы Польшадағы орыс дрондарына қатысты нақты үлкен мәлімдеме жасаған жоқ. Бірақ қазір көріп отырмыз. Мысалы, Нидерланды бар, тағы Германия, Франция, Италия аз-аздан өзінің көмегін Польшаға көрсетіп жатыр. Оның ішінде Нидерланды жаңағы өзінің әскерлерін жіберсе, Франция жаңа 2 ұшағын, Италия 3 ұшағын деген сияқты. Бұл көп емес. Өйткені бәрібір НАТО деген Польша деген НАТОның жаңағы шығыс қанатындағы логистикалық, саяси мықты бір елдің бірі ғой. Осы қанатты ұстап тұрған, дей тұрғанмен де көріп отырсыздар. Соғыс тікелей өзіне қатысты болмағаннан кейін Европа көбінесе бұл біздің соғыс емес деген сияқты позицияны ұстанады. Дей тұрғанмен де орыстың 23 жаңағы дроны Польша аспанында болғаннан кейін олар бүткіл ПВО-сын көтеріп, жаңағы дабылдарын қосып деген сияқты сондай бір улап-шулап тәулік бойы әуежайлары жұмысын істемей, жаңағы жолаушылар көбінесе Краковқа жіберіліп, сондай бір жағдай болды. Ал Румыниядағы орыс дроны келген кезде әрине ол 20 минут, 50 минут бұқаралық ақпарат құралдарында әртүрлі жазады. Бірақ осындай ғана уақыт аспанда болды. Румыния аспанда ең өкініштісі әрине румын билігі осы орыс дронына қатысты мәлімдеме жасаған кезде біз орыстың жаңағы Ресейдің дроны біздің аспанымызға кірді. Бірақ біз жаңағы 16 ұшақты аспанға көтердік. Кейін ол Украинаға кіріп кеткеннен кейін біз бұл операцияны тоқтаттық деген сияқты мәлімдеме жасады еді осы мағынада. Осы мәлімдемеден кейін мен біраз тағы ойланып қалдым. Өйткені Европа болсын, НАТО болсын, ертең Ресей Украина арасындағы соғыс аяқталып, гарантия мәселесі талқылаған кезде не Европа, не НАТО Украинаға ешқандай қауіпсіздік кепілдігі бола алмайды. Украинаның қауіпсіздік кепілдігі ол тек қана Украинаның әскері. Ешқандай да Будапешт меморандумы сияқты қағаз кейін бір жерде шіріп қалмайды. Ол өз әскерін дамыту керек, өз әуе қорғанысын күшейту керек. Сонда ғана әрине сен кепіл бола аласың. Мысалы Румынияның айтып отырған мысалы қарап отырсаң, ол қайтадан Украина жеріне кіріп кеткеннен кейін біз операцияны тоқтаттық. Яғни Европаның елдері Украинаға бір болсайын деп отырған жоқ. Бәрібір бұл соғыс Ресей мен Украина арасындағы соғыс. Біз өз жерімізді, біз өз аспанымызды, біз өз адамдарымызды, біз өз территориямызды ғана қорғаймыз деген ниет бар. Бәлкім бұл дұрыс та шығар, бірақ Украина дәл қазіргі кезде 4 жыл бойы Европаның шекарасын күзетіп отырған ел деп айтуға менің толық көзім де жетеді. Өйткені Украина әскерлері, Украина сарбаздары шынымен де орыстың агрессиясына 4 жыл бойы төтеп келе жатқан ел. Әлі де төтеп келеді, бірақ
Қазір қыс мезгілі жақындап қалды. Орыстар ары қарай Украинаға өзінің агрессияларын төге береді, әсіресе қыс кезінде Украина жарықсыз қалдыруға, Украинаны сусыз қалдыруға, Украинаның бейбіт адамдарын атқылауда. Әрине ол ары қарай арам пиғылын жүзеге асыра беретін ел. Бірақ қазір көріп отырмыз, Румыниядағы болсын, Польшадағы болсын, олардың дрондары, мысалы Калининград өңірінде Ресей өзінің Ескендір деген жаңағы құрылғысын орнатып қойды тура шекарада. Бәлкім бұл қорқыту, бәлкім бұл Европа не істейді екен деген, ары қарай НАТО не істейді екен деп осылардың бір позициясын көру орыс тарабынан. Бірақ НАТО да қазір үнсіз, бәлкім Трамп та үнсіз. Бұл олардың соғысы емес. Европа баяғыдан өзінің қауіпсіздігін ойлауы керек еді. Украинаға енді басып кірген кезде ресейліктер Европа қамсыз жатты, Европа асада қатты араласқан жоқ, ол біздің соғыс емес деген сияқты позицияда жүрді. Бірақ қазір шындық бәрібір орыстың арам пиғылын бәрібір Европа күннен күнге көздерін жеткізіп отыр. Мысалы, бүгін 23 дрон, ертең 50 дрон деген сияқты. Бүгін жай дрон, басында жаңағы жойғыш зымырандары жоқ, ертең кәдімгідей үлкен дрон кіріп келуі мүмкін. Бәрібір де көзді ашып жұмғанша болмайды. Украинада соғыс басталғанша сенер-сенбеген болған, мен де сенбеген. Бұл осындай 21 ғасырда Ресей өзінің көршісін атып өлтірмейтін шығар деген сияқты позицияда болған. Бірақ бәрібір көріп отырсыздар, соғыс болды, орыс агрессиясын жасады. Путин өз билігін сақтау үшін, өзінің байлығын ары қарай асыра беру үшін, өзінің халқын алдау үшін, бізге бәр әлем қарсы, бізге батыс қарсы, біз осындай мықтымыз, бәрі бізді көре алмайды деген позицияны ары қарай өзінің халқына тықпалай беру арқылы Украинадай көршісін ары қарай өлтіре беретін мемлекет өзінің көршісін қалай да басып алуға барынша күш салатын ел. Оны тіпті Путин де айтты, біз Трампқа қарата айтты, мен артқа шегінбеймін. Біз ары қарай да өзіміздің мақсатымызды жүзеге асырамыз. Ал оның мақсаты не? Оның мақсаты Украинаның мемлекеттілігін жою, Украинаны толық әскерсіз қалдыру, Украина жерін басып алу және Украинаның әскерін кейін Европаға қарсы қолдану үшін осындай бір, мысалы, шешендерді қолданды ғой, сол сияқты украиналықтарды да кейін Европаны ары қарай жаулау үшін қолдана беру сияқты пасық саясаты жатыр. Оны бәрі түсінеді, бірақ Трамп санкция қатты, орыстарға қатты, біз қатты санкция жариялаймыз деп айтады, бірақ ол құр бос сөз. Ешқандай санкция жарияланған жоқ. Керісінше Путиннің алдына қызыл кілем төсеп, оған махаббетпен қарап, оған қандай да бір үміт беріп, оның сөзіне сеніп деген сияқты өзінің саясаты. Оған енді ол ары жатқан ел, сондықтан Европа өзінің қауіпсіздігін әрине ойлау үшін қазір өзінің қаруын арттыру керек, бәлкім Украинаға көмектесу керек. Бірақ Путин тағы бір мәлімдеме жасады, егер де Украинада Европаның әскері Украинаға көмектесетін болса, біз төтеп береміз деген не? Ол өзінің зымыранын бәлкім Европаға жіберуі мүмкін. Не болмаса ара-тұра жаңағы дрондарын жіберіп, осылай сынауы мүмкін, не істейді екен, НАТО не істейді екен, Европа не істейді екен деген сияқты. Бірақ көріп отырсыздар, Румынияның билігі бұл біздің әуе кеңістігімізге кірді, бірақ ары қарай Украинаға өткен соң біз операцияны доғардық деген сияқты. Әркім өз аспанын ойлайды, әркім өзінің шекарасын ғана ойлайды. Сондықтан қазір бәлкім Европа енді ғана есін жиып, орыстың дрондары біздің де жерге кіруі мүмкін ғой деген сияқты бір өзінің қауіпсіздігін НАТОға, Америкаға қарап отырмай, қалай да өзінің қауіпсіздігін арттыру керек шығар, бәлкім Украинаға. Бәлкім бұл журналистерге айтылмайды, дегенмен де Украинада Европаның әскерлері көбірек жіберілуі мүмкін осыдан кейін. Өйткені Польша дейміз, жаңағы Франция дейміз, Герман, оларда мықты қару болса да, оларда тәжірибе жоқ. Дәл Украинадай өзінен 30 есе үлкен елмен 4 жыл бойы күресіп жатқан, 4 жыл бойы соғысып жатқан, 4 жыл бойы
күнімен жаңағы мыңдаған дронды атқылап зымырандарына қарсы тиіп жатқан, егер де поляктар сияқты 19 дронның, 23 дронның, 4-еуін ғана ат түсіретіндей жағдай, ондай шынымен де 19 дрон үйдің төбесіне, көп қабатты үйдің төбесіне құлаған болса, әрине адам шығыны өте көп болатын еді. Ал Украинада 19 дрон жібермейді ғой орыстар, Украинаға бір түнде тек 1000 дрон жібереді. Соның 1000 дронның 90%, 95%-ын Украинаның әуе қорғаныс күштері атып түсіреді. Сондықтан Украинада тәжірибе бар, ал Европада қару болғанымен, оларда Украина сияқты опыт, тәжірибе жоқ. Сондықтан Зеленскийдің мәлімдемесі бойынша, әрине жаңағы біздің елдің тәжірибесімен бөлісе аламыз деген сияқты айтты. Европаға қарата және НАТОға қарата. Бұл сөздің жаны бар. 4 жыл бойы төбелесіп, 4 жыл бойы арпаласып алып жаумен Украинаның бұл ретте әрине алған сабағы да, қарумен жұмыс жасау тактикасы да, әскерлердің жаңағы опыты да бәрі бар. Бұдан кейін дрондарды ат түсіре алмағаннан кейін Польша не болмаса Румыния Украинамен бәлкім санасатын шығар, оған бәлкім қару беретін шығар. Өйткені Ресейдің территориясына ұшып келген, олардың жаңағы химия зауыты болсын, мұнай зауытын атқылап жатқан дрондардың бәрі Европаның қаруы емес. Ол Украинаның өзі шығарған қаруы. Сондықтан олар біздің қаруды тек қорғаныс үшін қолдана аласың. Бірақ Ресейдің жеріне біздің қаруымызды қолдануға болмайды деген сияқты шектеу қойған. Осы дрондардан кейін бәлкім Европа, бәлкім НАТО осы шектеуді алып тастайтын болса, онда Ресейдің жерінде жасалған Украинаның шабуылы бұдан да көп болатын еді. Өйткені ұшатын, мысалы, соңғы уақытта жаңағы 1200-1500 шақырымдағы Орал өңіріне ұшып келді Украинаның өз дроны. Сондағы зауыт, химиялық зауыт жарылды. Ал егерде НАТО және Европа біздің қаруымызды Ресей жеріне қолдануға рұқсат десе, әрине бұдан да көп мұнай зауыттары істен шығармайды. Бұл енді уақыттың еншісінде. Ресейдің осы агрессиясынан кейін Европа, НАТО бір шешімін бәлкім шығаруы мүмкін. Польшада қазір аумақтық қауіпсіздік, тероборона дейді, соған байланысты Польшаның адамдары келіп өздері жазылып жатыр. Және бір күн бойы қазір Польша Беларуспен шекарасын толығымен жапты. Сол екі арада принц Гарри Киевте жүр. Ол мен сіздерге ылғи көрсететін майданда, және жаңағы көзіне жас алып тұрып толқып, осы Украинаның әскерлеріне мүмкіндігінше медициналық көмек беру туралы әңгіме қозғады. Әрине қазір қаншама Украинаның әскерлері майдан даласында, соғыс даласында өте қатты жараланғандар өте көп. Мысалы, Киевте жаңағы әр күн сайын сағат 5-ке таман жаңағы жүздеген жедел жәрдем көлігі орталық вокзалға барып, әсіресе шығыстан, жаңағы Запорожье өңірінен, дәл Ресеймен соғысқан, Ресеймен тікелей нулевой дейді, со жақтан келген әскерлерді күтіп алып, Украинаның емханаларына қарай тасымалдайды. Оған өзім куә болғанмын. Яғни әр күні сағат кешкі 5-6-лар шамасында орталық вокзалдан жүздеген жаңағы жәрдем көлігі әскерлерді пойыздан күтіп алып, Украинаның емханаларына жөнелтеді. Бұл не деген сөз? Бұл деген әрине мыңдаған әскерлер күн сайын осы соғыста жараланады. Және қаншамасы із-түзсіз жоғалған, ол тура сол жерде жарылып кеткендер, тіпті олардың мәйітін тану мүмкін емес. Ал егер аман қалғандарды, әрине тірі қалғандарды ары қарай жазылуға, ары қарай емін көрсетуге тырысады. Соны білетін әрине Гарри. Ары қарайда біз осы әскерлерге көмектесуге барымызды саламыз деп көзіне жас алып толқып осындай сөз берді. Бұл дегеніміз не? Бұл дегеніміз соғыс өте қатты, ешкімді аямайды, ешқандай халықты. Сен әскерсің бе, сен тұрғынсың ба, бәрібір орыстың ұшағы
келіп төбеңнен тура түскен кезде әрине мықты қару ғана оған қорған бола алады. Мысалы, Израильдің әуе қорғаныс күштеріне 10 жылдап кезекке тұратын мемлекеттер бар. Өйткені өздеріңіз көрдіңіздер, қазір де Израильдің әуе қорғаныс күші әлемдегі ең мықты саналады. Сондықтан да өзіңе өзің ғана сенетін заман. Сіздер қалай ойлайсыздар? Комментарий жазыңыздар, пікірлеріңіз мен үшін қызық. Онда келесі кездескенше аман сау болайық.